Елім деп егіліп, жұртым деп жұмылып, отанға қызмет қыл. Екінші дүниежүзілік соғыстың даңқты қолбасшысы Бауыржан Момышұлының өсиеті бұл. Қоғам мен тәртіп күзетінде үздік болған ұландық оғландардың елдігі мен ерлігі туралы Атырау телеарнасының қорғаныс қырандары хабарында. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы қоғамдық тәртіпті орау жаппай тәртіпсіздіктің жолын кесу, қоғам мен мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде өлшеусіз еңбек етуде сан сағат төнген сәттерде ұландық сарбаздар саптан қалған емес. Ал мәртебелі міндеттің өз талабы ауыр. Әрбір жауынгерге ағаттық жіберуге жол жоқ. Құрметті атыраулықтар, біздің 55-46 әскери бөлімі ұлттық ұланның батыс өңірлік қолбасшылығының құрамына кіреді. Біздің басты міндеттеріміз Атырау полиция департаментімен бірігіп қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету қызметін атқару. Және де қылмыстық атқару жүйесінің Атырау облысы бойынша департаментімен бірігіп түзеу мекемелерін күзету міндетін атқарады. Және айдалдау міндеттерін атқарамыз. Біздің әскери бөлімде Түркістан облысынан, Батыс Қазақстан облысынан, Маңғыстау облысынан, Ақтөбе облыстарынан сарбаздар қызметтерін бір жыл бойы атқарады. Бір жыл ішінде жауынгерлік дайындық жоспары бойынша жауынгерлік әзірлік іс-шараларын орындайды. Құрметті атыраулықтар, сіздерді 25 қазан Қазақстан Республикасының күнімен 55-46 әскери бөлімінің жеке құрамының атынан шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіз. Сіздерге және отбасыларыңызға зор денсаулық, жетістік, табыс, бастамаларыңыз бен жоспарларыңыз жемісті болсын. 1992 жылдың 16 наурызда Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен Алматы облысы Қаскелең ауданы Красной Востон кентінде орналасқан ішкі әскерлердің шұғыл мақсаттағы жеке бригадасы кезінде Қазақстан Республикасының республикалық ұланы құрылды. Содан бері қоғам мен тәртіп күзетінде бекітілген міндеттерді абыроймен атқарып келеді. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы Қазақстан Республикасының ішкі істер органдарының бірыңғай жүйесіне кіреді және жеке бастың қоғам мен мемлекеттің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарын қорғап келеді. Жоғарғы бас қолбасшының бұйрығы бойынша бізде ұлттық ұланның арнайы міндеті бар. Ол 9 міндеттен тұрады. Қазіргі уақытта негізі 55-46 әскери бөлімі былай шығу тарихынан келетін болсақ, осы 55-46 әскери бөлімі қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету бойынша осы Атырау қаласының тыныштығын сақтау үшін құрылған. Және де бұл әскери бөлімде жедел мақсаттағы батальон ол 3 ротадан тұрады. Ол 3 ротаның міндеті осы қауіпсіздік қамтамасыз ету. Қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету деген бұл халық арасындағы тыныштықты және де адамдар арасындағы жанжалды болдырмау мақсатында осындай қызметті ұйымдастырып атқарамыз. Вокзал маңында көбінесе 440-шы әкімшілік құқық бұзушылықтың 440-шы бабы бұзылады. Бұл 440-шы бап қоғамдық қауіпсіздікте ішімдік ішу алып адамдарға зиян келтіру болып табылады. Тағы басқа бізде ұрлық сондайларды алдын алу мақсатында сарбаздар біздің жеке құрам осы бойынша жұмыстар атқарып жатыр. Қатардан қайрат. Мен. Оған кел. Құп болады. Сап әскери қызметшілердің бөлімшелерін бөлімдердің машиналардың жаяу тәртіпте бірлесіп іс-қимыл жасау үшін жарғымен сай белгіленген орналасуы. Сырт көзге оңай әрі әдемі көрінгенмен саптық жүрістің өзіндік қағидалары бар. Біз тұрған жер саптық дайындық алаңы. Бұл жерде негізінде әскери қызметшілер өздерінің саптық жүрістерін пысықтайтын болады. Ұлттық ұлан әскерлері қоғам тыныштығы мен тұтастығымен қатар мемлекет маңызы бар нысандарды қорғайды. Бүгін біз ұландық жігіттердің қызмет барысын оқу жаттығу сабақтары мен әскери тәртіп тәсілдерін бірге пысықтадық. Әскери өмірге дағдыланып қалған жас сарбаздар өзінің біліктілігімен тәнті етті. Бұл жерде қандай сабақ өтеді?
Бизде қазіргі таңда мерзімді әскери қызметшілерге арналған саптық даярлық сабағы өткізілуде. Бізде қазіргі таңда әрбір аптаның басында, яғни дүйсенбі күндері саптық дайындық сабағы өткізіледі. Сондай-ақ осы мерзімді әскери қызметшілер оқу кезеңінен бастап сапта оңға немесе солға еркін тұр. Және де басқа да пәрмендерді орындау арқылы, мысалы бізде саптық дайындықтың 16 түрі болады. 16 түрінің бірі, біріншісі бізде сап. Саптың өзі әскери қызметшілердің, мысалы өзімізде жалпы әскери жарғылар бар. Жалпы әскери жарғылардың талаптарына сәйкес, олардың командир кім екенін, және сапта қалай тұру керек екенін, және өзінің сапта ұқыпты, нақты, еркін, және де өзінің орнын міндетті түрде әбігерсіз тұруға үйрететін боламыз. Ал одан кейін келесі кезекте бізде қатар, лек, жорықтық лек, және де өрістелген бағыттаушы, және тұйықтаушы деген мысалы алайық. Солар бойынша әскери қызметшілер күнделікті сабақ кестесіне байланысты, сабақтар күнделікті өткізіліп жатады. Ең алғашында келген әскери қызметшіден соңғы келген әскери қызметшілер сабақ кестесі толық программада өтетін болады. Бізде әскери қызметшілер сондай-ақ сапта тұрғаннан бөлек жауынгерлік қызмет атқару барысында да өздерін осы саптық дайындық арқылы әскери қызметшілердің өзінің көрікті де сыпайы күйін және де өзінің жинақылығын көрсететін болады саптық дайындық арқылы. Бізде сондай-ақ бұл саптық дайындық әрбір өзіміздің ұйымдастырылған мысалы парадтар болсын, өзге де жиындар болса да біздің әскери қызметшілер өзін нақты өткізілу үшін. Ал бізде саптық дайындық осымен ғана оңаша саптық дайындық, мысалы оңаша саптық дайындық болуы мүмкін әрбір әскери қызметшінің өзіне байланысты. Ал келесі кезекте бізде саптық дайындық қарумен және қарусыз бөлінеді. Сіздердің алдарыңызда көрсетілген қазіргі таңда қарусыз. Ал қарумен саптық тәсілдер өзінің көрнекілігімен және ұқыптылығымен белгілі болады. Ал келесі кезекте бізде үшінші түрі жалпы әскери жарғылардың талаптарына сәйкес күнделікті өмірде мысалы әскери қызметшілердің саптық дайындығы және саптық жинақылығына байланысты әскери тәртіп сақтауы және де өзінің басқа келіп кету және әскери сәлемдесу секілді этикалық нұсқалары көрсетілетін болады. Қазіргі кезде әскери қызметші сап деңгейі қандай? Қазіргі таңда күнделікті мысалы бізде 6 айға дейінгі әскери қызметшілер және 6 айдан кейінгі әскери қызметшілер болып бөлінеді. Мысалы 6 айда біз алғашқы саптық дайындықтың 2 бөлік нұсқасын өтсек, ал 6 айдан кейін келген әскери қызметшілерге толық нұсқасы мен алған келген әскери қызметшілерін толықтыра түседі. Әскери бөлім маманын ату жаттығуына бет алдық. Бұл жерде ұландық сардарлар жылды қорытындылады. Әскери қызметшілер мен жауынгерлердің даярлығын шыңдау, әскери әлеуетін, қарым қабілетін тексеру мақсатында жылына 2 мәрте сынақ өтеді. Қорытынды сынақтан сүрінбей өту әскери қызметшілердің басты мақсаты. Қазіргі уақытта біз осы әскери бөлімнің ат алаңында қорытынды тексерісті өткеріп жатырмыз. Қорытынды тексеріс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қорытынды тексерісті бізге бас өңірлік қолбасшылығынан келген бас өңірлік қолбасшылығының орынбасары полковник Сикников басшылығымен әскерлер құрам келіп қорытынды тексерісті қабылдап жатыр. Біздер бүгін бас өңірлік қолбасшылығының бұйрығы бойынша 2546 әскери жеке құрамы және қамтамасыз ету ротасының жеке құрамы жазғы оқу кезеңіне қорытынды тексеріс тапсырып жатыр. Яғни қорытынды тексеріс дәл қазіргі уақытта біздер ату жаттығуында жатырмыз. Яғни Калашников автоматы бойынша номер 2-ші және номер 5-ші жаттығуында жатырмыз. Яғни ол келісімшарт бойынша әскери қызметшілер және сарбаздар. Ал офицерлер құрамы номер 4-ші Макаров тапаншасынан орындап жатыр. Қазіргі уақытта оқу кезеңіне кезеңін тапсыру бойынша қорытынды тексерісте жеке құрамның настройы өте жақсы және осы күнге дейін біздер дайындалып келдік және жақсы және өте жақсы бағаға тапсыруға міндеттіміз және тапсырамыз деп ойлаймыз. Және барлық әскери бөлім жеке құрамына қорытынды тексерісті жақсы және өте жақсы бағаға тапсыруына тілектеспін.
Міндет абро ерлік сарбаз десе отанына еліне қызмет ету үшін бейбіт күнде қару асынған ел қорғаны еске түседі. Сондықтан да қорғаныстың шебінде жүрген қырандарға қырағылық басты қағида батырлық ұлы ұстаным болу керек. Мен қатардағы жауынгер Айтмұратов Мұратбек Азатұлы 221-ші шақырылым. Қазіргі таңда Атырау қаласы 55-46 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеп жатырмын. Және де осы сәтті пайдалана отырып, мен үйдегі ата-анама, дос-бауырларыма сәлемдеме жолдаймын. Мен Қатарда Шариф Ақбек Бекболатұлы, Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан 55-46 әскери бөлімінде қазіргі таңда Атырау қаласында қызмет атқарып жатырмын. Және де осы сәтті пайдалана отырып, мен барша достарыма, туысқандарыма және де ыстық сәлеммен анама сәлем жолдаймын. Қызмет барысында бөлімше командирлерінің жауынгерлік дайындығы және өзімнің қол астындағы сарбаздардың денесінің жаттығуына және жауынгерлік қызмет барысындағы міндеттеріне дұрыс атқаруына жауап беремін. Яғни қоғам тәртіп қызмет бойынша Атырау қаласында және ішкі қызмет бойынша нұсқаулықтарын және қызмет барысындағы жетістіктерін көтермелеу немесе кемшіліктерін бақылау жүзінде өзіміздің іс-шараларды үнемі өткіземіз.